Сіздермен бірге мен Миртока. Достар, менде бүгін новый серия. Достар, кешіріңіздер, менде бүгін ютубер қыздың сериясы шықпайды, өйткені менде уже обнова шығып кеткені көргендеріңіздей. Бастамай жатып тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ендеше біз бастаймыз, кеттік. Так, тұрайын. Маған қайырлы таң. Бүгін сабаққа бару керек. Ту. Мынамды қосып қояйын. Вау, өте әдемі болып тұр. Так, бүгін мен не кисем болады екен? Так. Үстіне бірінші барып жуынып алайыншы. Так. Зубный щеткамды алайын. Қазір. Міне. Так. Болды. Енді жуа берейін. Болды, мен деп мен барып киініп, сосын тамағымды ішіп сабаққа барайын. Ал келдім. Қазір мен осыны кие салайын ба, или осыны кие салайын ба? Кішкене сот көре тұрайыншы барып. Мен бүгінге не жесем болады екен? Осыны жей салайын. Сосын кружка. И так. Мына жаққа вообще екі орындық не үшін қойған? Дым қажеті де жоқ қой. Жарайды, ас болсын маған. Болды, мен барып мынаны жуып тастайын. Мә, мына блогерлер өте күшті ше. Мен осылар қысып атақты, мод сондай болғым келеді ше. Бірақ менің қолымнан келмейтін шығар. Бәрі айтады, сен қолыңнан дым келмейді деп, даже мен ешкім ойнамайды. Осыдан көресіңдер, мен атақты болып кетсем, ешкім мен ойнамаймын. Осылар ұқсап блогер болғым келеді ше, атақты болғым келеді. Жарайды, мен сабағымнан қап қалмаймын, кеттім. Кітап дәптерлерімді салып алайын. Мінекей осы. Так, сосын болдым. Кеттім. Сабақтан кейін. Ту, шаршап кеттім ғой, бар ғой. Не деген ше ауыр сабақ, фу, вообще. Жынданып кететін шығар мен сабақтан бар ғой. Кім болды екен? Барып есікті ашып көрейінші. О, Малика, қалайсың? О, Анна, қалайсың? Той, сен құрбымда қатты сағынып кеттім ғой, сенен басқа ешкім жоқ ше. Жүр, кеттік шай ішейік. Мә, үйің өте күшті ғой. А, рахмет. Жүр, жүр, кеттік шай ішейік, жүр. Мен саған бірдеңке айтайын деп келіп едім. Иә, айта бер. Не, сен атақты не блогер болмайсың ба? Саған блогер болған өте жақсы жарасады. А, мен ба, мен әлі ойланбадым. Ойланып жүрмін сол. Блогер болсам ба деп. Иә, бол, саған блогер болған өте қатты жарасады. Рахмет, көп-көп. Сен де құрбым барына өте қуанамын. Мен де. Жарайды, мен қайтайын қазір, анашым іздеп қалар. Шайыңа бәріне рахмет. О, қасы жоқ. Жарайды, жүр. Мен сені шығарып тастайын. Жүр. Иә, пока. Уф, шаршап кеттім ғой. Не істесем болады? Жарайды, енді бір тәтті жейінші, ішім пісіп кетті ғой. Болдым. Так. Не істесем болады? Ішім қатты пісіп кетті ше. Мына салқын дәмді қандай күшті. Атақты болсам шынымен де күшті шығар. Жарайды, онда бірінші видеомды бастап түсірейін. Сөйтсем болатын шығар. Жарайды. Сәлем, достар, сіздермен бірге мен Анна. Достар, бұл менің ең алғашқы видео. Мені бағалап, тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Мен бүгін сіздерді өзімді таныстыратын боламын. Достар, менің жасым 14-те. Мен болашақ атақты блогер болғым келеді, яғни танымал. Вот, достар, танымал болу ол өте қиын жағдай деп сенемін. Вот, достар, серияны сатып келіп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі сериясын күтіңіздер. Бұл видеода аз-ақ болып қалды, келесіде ұзартып саламын, 7 минуттық. Жарайды, достар, всем пока, келесі видеоны күтіңіздер.